Бұрын Қазақстанда түркіреп тұрған Шымкенттегі тоқыма фабрикасы қиын кезеңді өткеріп жатыр. Өндіріс қуаттылығы 40%-ға төмендеп, жұмысшылардың көбі уақытша еңбек демалысына жіберілген. Бұған өнімді өткізу нарығының жоқтығы себеп. Одан қалды фабрика ішкі нарықты да қамти алмай отыр. Оның себебі неде? Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан біліп көрді. Бұл жеңіл өнеркәсіп саласында толық өндірістік циклы бар тоқыма фабрикасы. Яғни мақта талшығын өндіріп, оны шиттен бөлу және жіп иіру ісі жолға қойылған. Жылына 12 миллион метр мата шығарып, оны қайта өңдеп келді. Бірақ кәсіпорын соңғы 2 жылда түрлі қиындықтарға кезікті. Әлемдегі геосаяси жағдайға байланысты экспорт тұралып, логистикалық кедергілер пайда болған. Ал жұмыс күшін азайтуға ішкі нарықта шетелдік тауарлардың үстемдік етуі себеп. 40%-ға істеп отқан себебі, әлдегі жұмысшылар жоғалтпау мәселесі болып тұр. Енді ешқайсысы бір екі ай шыдай тұр деп жұмыстан шығара тұрсаң уақытша, олар басқа жерден жұмыс тауып кетіп қалуы ықтимал болғаннан кейін амал жоқтығынан бөліп-бөліп, аптаға, смена-сменаға бөліп, ауысым-ауысымға бөліп жұмыс істеткізіп жатырмыз. Өндіріс басшысының сөзінше мемлекеттік мекемелер жылына 25 миллиард теңгеге қызметтік киім, төсек жабындыларын сатып алады. Ал квази мемлекеттік сектордың қажеттілігіне одан 4 есе көп қаражат жұмсалады. Бірақ конкурстық тапсырыстың талаптарын шикізатты шетелден таситын тігін цехтары да орындай алады. Сондықтан сатып алу саясатында отандық өнімнің үлесін 30%-ден 60%-ке көтеру қажет деп есептейді. Мемлекеттік сатып алу, болмаса жаңа қорғаныс министрлігінің сатып алу заңдарында ішкі өндірушілердің үлесі өте төмен. Басындағы шикізат өндіретін кәсіпорындар табыс таба алады, и жаңағы дайын өнім шығаратын кәсіпорындар табыс таба алады. А ортадағы жіп иіру өндірісі, болмаса тоқу өндірісі, или бояу өндірісі, дәлірек айтсақ, осы іштегі үш переделға көп үкімет көңіл аудару керек деймін. Былтыр шымкенттік кәсіпкерлер 34 миллиард теңгенің өнімін өндірді. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда анағұрлым аз. Салаға талдау жасаған әкімдік өкілдері де бұл жағдайды сатып алу порталындағы сұраныспен байланыстырады. Сондықтан тиісті ведомство өкілдеріне жергілікті тауар өндірушілерді қолдау туралы ұсыныс хат жолдаған. Біздің кәсіпорындарымыз көбісі жәндегіне тендерлерге мемлекет сатып алуға қатысады. Сүйдеді де жәндегі енді бәрі жеңе бермейді да. Қиындықтарының бірі жәндегі бір лотпен береді. Әкімдік тарапынан біз мейлінше қолдау көрсетіп жатырмыз. Осындай проблемалар анықталғаннан кейін біз тиісті органдарға отандық өндірушілердің мүдделерін қорғау мақсатында қараша айында біз хат жолдағанбыз. Сонымен қатар салада кадр тапшылығы да өзектілігін жойған жоқ. Өнеркәсіп саласына қарағанда ісмерлер мен тоқымашылардың табысы анағұрлым аз. Содан кәсіптік білім алған жастар фабрикада көп тұрақтай қоймайды. Осыған қатысты кәсіпкерлер палатасында еңбекақыны өсіру тетіктері пысықталып жатыр. Шымкентте кәсіпорындардан ұсыныс келіп түсті. Бұл айлыққа байланысты. Мысалы, айлықты қазір өзіңіз білесіз, бұл жерде индивидуал жаңа подоходын алу, ИПН, әртүрлі әлеуметтік аударымдар төлемдер, медициналық төлемдер бойынша соны төмендету бойынша ұсыныс беріп отыр. Сонда мына әртүрлі жанама салымдарды түсіру арқылы кәсіпкердің тарапынан жұмысшылардың нақты ақшасын көбейту, яғни айлық мәселесін көтеріп қарап отыр. Аймақта жеңіл өнеркәсіп саласында 2000-нан аса адам жұмыспен қамтылған. Олардың 80%-ы қыз келіншектер. Бизнес иелері еңбек өнімділігін арттыру үшін тауарды өткізу нарығын қалыптастыруға жет деп санайды. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, 24 KZ, Шымкент.